Армысыздар, құрметті де қадірменді қауым, Семейдің мәдени өмір туралы бейне дәрісіміздің театрлар мен кітапханаларға арналған бөлімін назарларыңызға ұсынамыз. Дәрістің бірінші бөлімінің басында қазақ театрының тарихы Семей өңірінен бастау алғанын атап өткен едім. Бұл айтқанымды растайтын деректерді тағы бір қайталасам артық етпес. 1917 жылы Ойқұдық жайлауында алғаш рет Мұхтар Әуезовтің Еңлік Кебек трагедиясы сахналанды. 2-3 жыл өткеннен кейін, яғни 1920 жылы мәдени ағартушылық бағытта қызмет етіп, елдің ыстық ықыласына бөленген ЕС аймақ ұйымы құрылды. Осы оқиғалардың барлығы 1934 жылы кәсіби театрдың ашылуына алғышарт негіз болды. Қаламыздағы қай өнер ордасын меңзегенімді түсінген шығарсыздар? Иә, Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театры жайлы айтып отырмын. 1934 жылы, яғни әлгінде атап өткендей, кәсіби театр ретінде жұмыс істей бастағанда шымылдығы Ілияс Жансүгіровтің «Кек» атты пьесасымен түрілген. Өнердің қара шаңырағында шығармалары қойылған қазақ әдебиеті өкілдерінің қатарында Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов, Тахауи Ақтанов, Дулат Исабеков, Оралхан Бөкеев, Қалихан Сықақов, Сәкен Жүнісов, Әкім Тарази тағы да басқа қаламгерлер бар. Сонымен бірге театр тарихында Уильям Шекспир, Флориман Эрве, Мұстай Кәрім сынды шетел драматургтерінің туындыларын шеберлікпен сахналап, талғампаз көрерменнің қошеметіне ие болған. Абай театры талай талантты тұлғалар қызмет еткен жер. Ең алғашқы директоры, режиссері Ғали Ақбар Төребаев сондай қайраткерлердің бірі әрі бірегейі. ЕС аймағы ұйымының құрылған кезінен бастасақ тура 100 жыл мәдениет мекемесі болып ашылған сәтінен есептесек, 86 жылдық тарихы бар өнер шаңырағының сахнасында 300-ден астам спектакль қойылған. Олардың жанрлық диапазоны өте кең: комедия, трагедия, драма, опера, водевиль, балаларға арналған ертегілер бәрі бар. Айтпақшы, бүгінге дейін қойылымдарды тамашалаған көрермендердің саны 80 миллионнан асқан екен. Бүгінде Абай театрының ұжымы кешегі алыптардан жеткен дәстүрді лайықты дәрежеде жалғастырып қана қоймай, жаңа белестерді бағындыру жолында тынбай еңбек етуде. Жыл сайын репертуарын жаңартып, қазіргі заманның өзекті мәселелеріне арналған пьесаларды елге тартып етіп келеді. Республикалық театр фестивальдерінің, Каирде өткен халықаралық фестивальдің лауреаты атанып, 2015 жылы Өскемен қаласында өткен халықаралық театр фестиваліне Айбек Тілеуханның «Керей хан, Хан Жәнібек» спектаклімен қатысып, бас жүлде жеңіп алды. Жекелеген әртістердің де номинациялар бойынша алған сыйлықтары жетерлік. Қазір Абай театрында жалпы саны 60-тан астам адам еңбек етеді. Олардың ішінде қажыр қайраты мен кейінгі буынға өнеге көрсетіп келе жатқан Қазақстанның халық әртісі Бекен Имаханов, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Болат Ноғайбаевтың есімдерін ерекше атап өтуге болады. Сонымен қатар 10-нан астам мәдениет қайраткері бар. Шығармашылық ұжым құрамында симфониялық оркестр мен балет бишілер тобы да жұмыс істейді. Келесі кезекте қазіргі таңда Абай театры мен бір ғимаратта жұмыс істеп өнер көрсетіп жүрген Дариғай жастар театрының тарихы мен тыныс-тіршілігі туралы әңгіме өтсем деймін. 1999 жылы құрылған осы шығармашылық ұжымның аты аталғанда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері профессор Дариға Тұранқұлова мен белгілі қоғам қайраткері абайтанушы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Төкен Ибрагимов, профессор Майра Омарбаевалардың есімдері бірден ойға оралады. Өйткені жастар театрын ашу туралы бастама көтеріп, оны жүзеге асыруға барын салған осы кісілер болатын. Жас ұжымның аяғынан тік тұрып, нық қадам басуына үлес қосқан Мейрамгүл Алепарова, театрдың режиссері әрі көркемдік жетекшісі болған Ақбарәлі Айтыбаев сияқты жандардың Дариғайдың тарихында алар орны бөлек. Құрылған сәтінен баста ізденіске құштарлығымен ел назарына іліккен жастар театрының репертуарына көз жүгірткен адам, оның ішінен Дулат Исабеков, Мұхтар Шаханов, Баққожа Мұқай сынды қазақ қаламгерлерінің шығармаларымен қатар шетел әдебиетінің өкілдері Мольердің, Шекспирдің, Әзиз Есениннің, Киплингтің пьесаларын көреді. Осы уақытқа дейінгі тарихында Дариғай адамның жанын тербеп, терең ойға жетелейтін қойылымдарымен көрермендер тарапынан жоғары бағасын алып қана қоймай, өнер бәйгелерінде жеңімпаз атанып, жүлделі орындар иеленді. Мысалы, ашылғаннан кейінгі алғашқы жылдардың өзінде бірінші республикалық әзіл-сықақ байқауында қарымды қаламгер Дулат Исабековтің шығармашылығына арналған халықаралық театр фестивалінде лауреат атанған. Оралхан Бөкей атындағы республикалық көркемсөз оқу шеберлерінің конкурсының бас жүлдесін жеңіп алды.
Бұл бағыттағы кейінгі жетістіктерінің ең ірісі 2017 жылы Астана қаласында белгілі театр сыншысы Әшірбек Сығайдың 70 жылдық мерейтойына арналған 25-ші республикалық театр фестивалінде алған гран-при жүлдесі. Семей қаласының тұрғындарына аты жақсы таныс Федор Михайлович Достоевский атындағы мемлекеттік орыс драма театры да Қазақстандағы ең көне өнер ошақтарының бірі. 1937 жылы шілденің 31 күні ашылған. 1975 жылы Федор Михайлович Достоевскийдің атын иеленді. Театр гастрольдік сапарлармен әлемнің түкпір-түкпіріндегі көптеген жерлерге барып өнер көрсетіп өз бағасын алды. Бұл тізімде Бішкек, Кишинев сияқты ондаған шетел қалалары мен Қазақстанның Алматы, Қарағанды, Павлодар, Астана, Шымкент секілді қалалары бар. Бүгінгі күнде театр халықаралық республикалық фестивальдердің лауреаты, жекелеген әртістердің иеленген марапаттары да театрдың мақтанышы екені мәлім. Осы орайда 2011 жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 20 жылдығына арналған Алматыда өткен республикалық театр фестивалінде Отырардың күйреуі, яғни Гибель Отырар спектаклінде ойнаған Федор Любецкий үздік актер номинациясы бойынша марапатталғанын атап өту керек. Театр сахнасында қойылған пьесалардың, яғни труппа репертуарының тақырыптық жанрлық ауқымы өте кең. Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейімен бір уақытта негізі қаланған үлкен бір мекеме бар. Ол мәдениет ошағының аты Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы әмбебап кітапхана. Халық арасында айтылатын атауы Абай кітапханасы. Оның тарихының Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейінің тарихымен ұқсас жерлері біршама. Кітапхананың Евгений Петрович Михайлис бастаған саяси жер аударылғандардың ұсынысы негізінде құрылғанын, музейге ондаған жәдігер тапсырып, өз заманында өңірдің мәдени өмірінің дамуына атсалысқан қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының кітапхананың тұрақты оқырмандарының бірі болғанын айтсақ та жеткілікті. Қазір кемеңгер ойшыл оқыған дүниенің барлығы кітапхананың алтын қорына жатады. Арасында 18-ші ғасырдың екінші жартысынан бастап, 20-ші ғасырдың басына дейін жарық көрген баспа өнімдері бар. Айтпақшы, ұлы Абайдың қоғамдық қызметінен хабардар ететін сирек басылымдар, қазақ зиялыларының ғылыми еңбектері мен көркем шығармалары, тіпті өлкетану саласында жазылған сирек құнды кітаптар да алтын қорды құрайды. Бұдан бөлек кітапхананың 200-ге тарта латын қарпімен басылған ғылыми еңбектер, зерттеулер, мерзімдік басылымдардан тұратын сирек қоры бар. Салыстыру үшін айта кетейін, ашылған кезде кітапхана қорындағы кітап саны 300 данадай ғана болған екен, оқырмандар саны 130 адам. Деректерге сүйенсек, әр кезде кітапхананың қайнар бұлағынан сусындандырған әйгілі адамдардың қатарында классик жазушы Мұхтар Әуезов, академик Қаныш Сәтбаев, абайтанушы ғалым Қайым Мұхамедханов, Әзілхан Нұршайықов бар көрінеді. 1992 жылы Қазақстан Республикасының министрлер кабинетінің шешімімен кітапханаға Абайдың аты берілді. 1990 айының 8-і күні. Бүгінгі таңда кітапхана заман ағымына сай жаңа технологиялар қолдана отырып, оқырмандарға сапалы қызмет көрсетудің тың тәсілдерін игеруде. Үйірме жұмыстары мен мәні зор мәдени шараларды да ұйымдастырып береді. Мұның сыртында кітап қорын толықтырып сақтауды іске асыруда. Семей қаласының орталықтандырылған кітапхана жүйесі 1976 жылы ашылды. Қалыптасып даму барысында түрлі жағдайларды басынан өткерген бұл мекеменің құрамына бір кездері 40-тан астам кітапхана бөлімшесі енген. 2000-ші жылдардың басында балалар және жасөспірімдер кітапханасы мен Семеншілер кентіндегі кітапхана бөлімшесі қайта ашылған. 2013-2014 жылдары Мирный, Шығыс, Жоламан кенттерінде кітапхана бөлімшелері ашылып, оқырмандарға қызмет көрсете бастады. Орталықтандырылған кітапхана жүйесінің құрамында 10 кітапхана бар. Оның 9-ы Семей қаласында болса, біреуі Шүлбі кентінде. Мекеменің әкімшілігі қалалық орталық кітапханада орын тепкен. Кітапқұмар жұрттың сұранысын лайықты деңгейде қанағаттандырып келе жатқан кітапханада зиялы қауым өкілдерінің, ғалымдардың қатысуымен еліміздің, өңіріміздің тарихынан ойып тұрып орын алған тұлғалардың мерейтойларына, маңызды даталарға арналған шаралар да ұйымдастырылып отырады. Осымен құрметті қауым, Семейдің мәдени өмірі жайлы дәрісіміздің театрлар мен кітапханаларға арналған бөлімі аяқталды. Келесі бөлімде қалалық мәдениет сарайы, Әміре Қашанбаев атындағы мемлекеттік филармония мен жастар шығармашылық сарайы туралы айтып беремін. Музейіміздің парақшасына кіріп тұруды ұмытпаңыз. Назарларыңыз бізде болсын.